Тырнақ тырнағымен басталады да, содан кейін. Мұхаммед магазинге келді. Қалаған жеп, құтырып жүр. Сәлем, достар! Біздің YouTube каналымызға қош келдіңіздер. Сағат қақсаңда боламыз. Бірақ шай ішпейміз. Тек қана шай ішуге болады. Біз далада бүгін, суббота. Бала шаға садикте емес, мектепте емес, үйде. Бүгін біз далада ойнаймыз, демаламыз. Үсті басымыз кір кір болып, кешке дейін білгенімізді істейміз ғой, короче. Мен тапсаңда ойнауым. Ойнай бер, ойнай бер. Жібер. Жібек. Ай, Мұхаммед, құлап қалма. Мұхаммед, құлап қалмаңдар. Біз Ибрахим екеуміз коляскамен таза ауа жұтып далада жүреміз. Мына жерде біздің качелямыз бар. Осы жерде кәсеніп отырамыз кейде. Сосын біздің жүзім ағашымыз бар. Жүзім өсіп, бәрін уже жеп, сатып тауыстық. Біздің ит қаяққа кеткен, Мұхаммед? Ит қаяққа кеткен, көрінбейді ғой. Ит кәні? Балдардың жүрсін қарасаңыздаршы. Беркендер, ана несі, шынжыры ұзын ғой, бері жүгіріп келіп қалады. Ана үйшіктің артында көлеңке ғой, сол жерде жатыр ау деймін, көрінбейді что-то итіміз. Сол жақта жатыр екен. Не қылды? Кел, кел. Аяғыңа шеге кіріп кетті ма? А? Мына ұстап тұршы, айым. Достар, мына жерде шеге кіріп кетті Алиханның аяғына. Мындай шегелер бар екен, біз білмейміз ше бұны. Біз бұл жаққа келе бермейміз да, анау есіктің алдында цементтің үстінде ойнаймыз ғой негізі. Ал. Жүр. Болды, аяғың астына қарап жүр, мақы. Шегелер кіріп кетпесін. Иә, жүре ғой. Жүр. Бізде мына жақта қойларымыз бар. Жүр, кеттік, Алихан. Жүре ғой. Жүр. Біз осындай тегіс жерде, тыныш жерде ойнаймыз ғой негізі. Сол ана жақта итті көрсетейінші деп ойлап едім. Алихан аяғына шеге кіргізіп алдық қой байқамай. Суды өшіріңдер, айым. Ондайды мойынға байлап ойнамайды, қылқынып қаласыңдар. Өшір тез-тез, айым. Сөйтіп тұрады. Қандай ойын ол? Қандай ол? Ана үйге кіріп бүйтіп ойнайтын. Ондай ойын білмеймін мен, Мұхаммед, түк түсінбедім. Ой, масқара, достар. Осындай да ойын бола ма? Бұндай ойындар ешкім түсінбейді. Қарашаны аяғына қарап ат, қайда қайда. Қайсы аяғың, Алихан? Ауырды ма? Ой, жаным менің. Ауырып жатыр ма? Ұрамыз, шегелер бәрін мұжып мұжып тастаймыз қазір. Ибош мына жақта отыр. Мына ешкім де кірмейді ғой, ә? Кіріп кетеді ол шеге деген. Барлық аяқ киімге кіріп кетеді. Ой, лақтырмай берсей. Әкел, екеуін де тастап келейін. Керек. Берші маған. Мен де апарым. А, бопты, Алиханға берші, Алихан тастасын. Лақтырма, бер, дұрыстап бер. Мә, сен де өзің түкін ал. Бер, әкел, Алихан. Алихан. Ана мусорды Алиханға алып шық, ойбай, Мұхаммедке алып шық деген ғой, сөйтіп мен алып шығамын деп Алихан үйге кіргізіп, қайтадан өзі алып шықпақшы ғой. Алихан! Алихан! Әке, мусорды. Тастаймыз, жүр. Сен ше маған осындайды пеналма бірдеңкені әперсің ғой, ә? Иә, сонікі ғой. Анау кішкентай аяғын Мұхаммедке беру. Иә. Алихан, жүр, Әкесі. Памперсті алып кел. Әйтпесе Мусорға ана тастаймыз. Дәу қаламдар бүйтіп не істеп қалады ғой. Сыймай қалады. Иә. Иә. Әлихан. Ана жер жыртық. Әлихан. Иә, иә. Мусорды алып шықшы, тастап келеміз. Тиіспеші, Мұхаммед. Мен кіріп тұр. Ту, бұлар ше. Уф, бір-бірімен ұрысып, қырылысып, жұлысып алып келеді ғой қазір. Аяғым бар ғой. Жақсы бопты. Ке, әкеле ғой. Әкел. Жүр, Әлихан, өзің тастайсың, жүр. Мен де оны Ана пердені жауып шықсай, өзі жабады, тиіспе. Кімге айттың, сол ғана істеу керек. Ой. Жүр. Әке, маған берші. Сен түсіп ал, сосын саған беремін. Мұрның сүртеші, кел. Әлихан. Кел, мұрның сүртеп. Мұрның сүртеші. Ой, жаным, келе ғой. Мә, жүріңдер, кеттік, мусор тастап келеміз. Аяғың ауырып жатқан жоқ па? А? Мен аяғым ашты. Жүр. Ашты, ашты. Жүр, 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 тез. Жолға, көшеге жүгіріп шықпаңдар, өзім шығарам, тұра тұр. Машина келіп қалады. Жүгірмеңдер. Мусор тастауға бәріміз шықтық. Әлихан, не істеп жатсың? Құммен ойнап жатсың ба? Әлихан ғой ойнап отыр. Кішкентай күрегі бар екен. Там. Ағасы бар екен ғой. Мама, мен бүйтіп мұрныма істесе қорықпаймын. Мен үлкенмін ғой. Мен де. Сен үлкенсің ғой. Мен үлкен. Мен үлкенмін десе, ана Жаник па, кім еді, Тимур сияқты. Мен үлкенмін. Ал сен кішкентайсың. И вот, Жани. и вот, жаным, жаным. Қайдасыңдар? Айым образға кіріп кетті. Бүйтіп айтады. Жани, қайдасыңдар? Жей бер, жей бер, топ томпақ боласың ма, не дейді Айым? Жей ғой, жей Ау. ғой. Том-томпақ. Тырнақ бері. Тырнағымен басталады да. Содан кейін. Ай, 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 ай. Мәссаған, не Жылайды деген күшті әртіссің сен. Не дейсің, Мұхаммед, енді саған қарайын, ал, айт. Не қылып тиіп кетті ма? А? Бер ойнашы сен, Мұхаммед, екеуің басың вообще қосылмайды ғой бірдей. Істеп отырамыз, достар, үйде. Сол үйде демалысты. Балдармен үйге сыймай далаға шығып отырмыз. Даланың өзіне сыймай жатырмыз негізі. Ойнайтын жерге балдарды алып бару керек еді. Бірақ оған машинамыз тұр, бірақ папамыздың қолы бос емес. Өзіміз таксимен бара алмаймыз. Шынымды айтсам, бізді төрт баламен таксиде алмайды ғой қазір, достар. Таксиге шығып тұрсаң, мынаның бәрі сіздің балаңыз ба, еще коляска саласыз ба деп тұрады ғой. Сөйтіп талай таксилеріміз кетіп қалған деймін есіктің алдына. Жоқ, болмайды. Ана Әлиханның үстін азаннан бері 6 рет ауыстырдым, білесің ба? Азанда шықты, су болды, қайтадан шықты, лай қылды. Қайтадан шығып тағы су қылды. Қазір енді ауыстыратын басқа киім жоқ, айым. Бәрін жуып жайып, жуып жайып жатыр шетінен. Ибоси, жаным, оне ағып кетті ғой сені. Мама сенен, ал. Асыл бала, асыл бала. Аяғымды көтеріп. Жезтырнақ келіп, аф деп жеп қояды. А, ойбай, ойбай, саған айтып жатқан жоқ. Қара. Қарап тұр. Қарап тұршы, достар, қараңдаршы, қандай керемет мынау бала. Акробат екенсің ғой сен, таза. Мәссаған, қалай істеп жатсың? Өзім істеп. Мә, не деген күшті мынау. Мына жақта вообще мына қыз Міне бүйтемін де. қалай істеп жатсыңдар? Енді сырғанап түсіп кеттім мына. Ой, пырмай, не деген керемет мыналар. Ой, мына жақта мына бала вообще өз жағдайын күшті қылып жасап алып жатыр. Қарашы, не деген бас мынау, а? Столын әкеп алды. Ана. Ана ол қолға тиіспе. Істемес айым. Міне. Күшті болды, молодец. Ойбай, ойбай. Мені қараңдар да енді. Мені қараңдар да енді. Деп мына жаққа қашып кетіп қалайын ба папамызға? Қайсы? Не ол? Оның бәрі дала ғой, дала. Достар, қазір каждый суббота, воскресенье күні үй жинап, киімдерді жуып, бала шағаны шомылдырамыз ғой негізі, бірақ ше біздің мынандай бала шағамыз көп қой енді. Төртеуі де кішкентай бөпе ғой почти что. Ең үлкені 5-те. Одан кейін Мұхаммед жақында 4-ке толады. Алихан 2-де, Ибрахим 8 айлық. Сол бәріміз ойыншықтарды тастай салайық. Бәрібір шашады, жинаудың қажеті жоқ. Қанша жинаймын деймін да, үйді жинаймын. Бірақ сол моментте шашылады ғой. Қайтадан ше. Оны сен 1000 рет жинасаң да, қазір жиналған үйге ұқсамай тұрады. Сол үшін каждый шаг менде не ғой, жүре берем, жүре берем, жүріп жүріп жинап жүрем, мынаны сала салам, ананы қоя салам. Кәдімгідей бүкіл энергиям кетеді, кешке дейін таусылады. Мына машина негізі далада тұру керек еді. Қазір қайтадан үйге кіргізіп алады балдар бұны. Одан да мынандай бір шетке қойып кетейін. Ойыншықтар сәл реттеп кетейін. Мен сияқты мамалар бар ма екен, достар, арамызда? Әйтеуір бір жаққа шығатын болса, бәрін жинап кетеді. Сондай аналар бар ма арамызда? Мынаны да қоя салайын орнына. Бұны қазір бұлар кимейді де, бәрібір азанда шығарады да. Жаурадық деп киеді, сонымен қайтып орнына алып қоямыз. Қайтадан кимей қояды. Бәрін аяққа реттеп кетейін. Әшейін магазинге бару үшін мен осыншалықты тірлік істеп кетемін. Чтобы келген кезде үйге тап-таза тұру керек та мен үшін. Ау! Қазір таза тұрмаса, мен өйткені көшеден бала шағамен шулап, бүкіл энергиям таусылып келем ғой үйге. Сөйтіп келген кезде үй шашылып тұрса, одан бетер ашуланамын да. Сонымен бала шағамды реттеймін ба, үйді реттеймін ба? Уже шамам да келмей қалады, сол үшін бәрін жинап тазалап кетеміз. Әйтеуір реттеп-реттеп кетсек бізге болды сол. Есіктің алды кіре берісте. Кіріп келгенде тап-таза тұрса, демалып кіресің ғой үйге, демалуға кіресің. Бағана есіктің алдын сыпырғам даланы. Ау, ау. Болдым ғой міне қазір. Реттей сал, реттеп қояйық. Алихан, жүр, кеттік. Жүр, үйтпе. Мұхаммед дайындап кетті. А? Бірінші Мұхаммед дайындап кетті, ше? Бірінші Мұхаммед дайындап кетті деймін ба? Иә. Молодец, Мұхаммед бәрін жуып, шайып, жинап, дайындап кетті. Қазір үйге келген кезде дайын тұрады. Ойбай. Дұрыс па? Дұрыс айттым ба? Дұрыс айт. Молодец. Мына дұрыс емес те айт. Оң жаққа қойсың, астына дайындап кетші онда. Реттеп кеттім деген, дайындап кеттім Мына дейді. шет. Болды, жүріңдер енді, кеттік. Ана не жатсың? Соны алса енді, не жатыс болса. Сен де реттедің ба? Шалбарын көтерші ана, түсіп кетіпті ғой шалбар. Болды ма? Кән. Ана, мына шетке саламыз. Болды, жүріңдер. Бір-бірін қолдарынан ұстап жүріңдер енді. Болды, кеттік. Ате, Айым одан бетер реттеп ате, жатыр. ата. Әтесі қолында ұтабап. Әкеш, мұрныңды не болып кеттіңдер бәрің? Бір досым шақырып. Не деген Ей, күшті. ей, мына, ей, мына. Тағы бар, міне. Немелеп тұр Алматыда. Мұрын сүртуді де қызғанамыз ғой біз. Кеттік, ал жүріңдер. Біз магазинге кеттік апамызға. Әр жерге сыза бермесей. Жүр. Магазинге барғанша түсіріп барарсың. Түсіріп барып жатырық қой. Тоқтаңдар. Қолдарынан ұста бір-біріңнің. Машина келіп қалады қазір. Салихан қолын ұста, Салихан. Салихан. Алматыда. Отапап қолын. Қолдарыңды ұста. Жүріңдер, тез-тез жүрейік енді. Күн ыстық болып тұр ғой. Я. Көмек кетеді Мама, бастарына. көке, ассалаумағалейкум. А? Ассалаумағалейкум деп кетіп баратқанын айтты. А, молодец. Ассалаумағалейкум деп айтыпты ғой Мұхаммед. Айтшы кәне ассалаумағалейкум деп. Ассалаумағалейкум. Қыздар саламатсыз ба? Иә, дұрыс айтасың. Қыздар саламатсыз ба деп амандасады. Балдарға айта Біз де амандасады. амандасады. Балаларға қол бүйтіп ассалаумағалейкум. Ой, молодец. Міне, әке тұрады ғой, тоқташы. Міне, мам, жібере тұр. Тұра тұр. Міне бүйтіп істейді. Ағайлар келатса ше, жігіттер келатса. Ассалаумағалейкум дейді. Иә. Ана құшақтасқан сияқты ше. А. Мойындарын бүйтеді ғой. Иә, иә. Тигізіп мына жерде. Сөйте ма? Иә. Алихан, ұста. Кім үйретті оны сендерге? Үш кім. Папа үйретті ма ассалаумағалейкумды? Мұхаммедке Ұста, бір-бірінің қолыңды ұстаңдар бол. Мұхаммедке үйреткен, ал маған үйреткен да. Алихан айт. Ағайлардан үйреніп алғам. Ағайлардан үйренгенсің ба сен? Иә. Бізден үйренбейсің ба? Біз саған үйреттік қой, қыздар саламатсыз ба деп айтады, болды дедік. Алихан, сен айтшы, ассалаумағалейкум дегенді айтшы. Ой, молодец. Тоқта, Мұхаммед, жүгірме. Мұхаммед. Жүр. Жарыспа, болмайды, бұл жарысатын жер емес. Машина бұл жақтан көп жүреді. Автобус келіп қалады, жүріңдер тез-тез. Қолынан ұста. Ал. Иә, иә. Ұстап жүр ана, жіберме қолынан. Мына жерде машиналар бұрылады да, достар, ше, сондай опасный бұрылыс болып тұр ғой бұл. Тұра тұр, Мұхаммед. Тоқтасай. Тоқта. Машина бар ма, жоқ па, көрейік. Жоқ екен, өтіп кетіңдер. Тез бол, Айым. Машиналар келіп қалады қазір, болыңдар. Шалбар түсіп бара жатыр. Болды, қазір барып көтереміз. Біз магазинге келдік, достар. Папамызға. Іште адамдар бар екен, Айым. Ана басына. Ә, не аласың? Айым, келсе болды. Мұхаммед магазинге келді. Қалағанын жеп, құтырып жүр. Ау, жай кәні. Айым да йогурт жеп жүр. Ал. Мұхаммед сол жерде күніге азаннан кешке жүре береді. Иә, Мұхаммед күніге азаннан кешке шейін жүре береді екен, достар. Магазин ішінде жүре береді екен. Болма. Мындай нәрселер бар жейтін Мен магазинде. кішкентаймен жейтін жақсы көремін. Жей бер, жей бер, ас болсын. Мен ащы жеймін. Келеміз, менің любимый нем ғой мынау. Мен ащы жемеймін. Любимый островок деген Мен бар. ащы жеймін. Мен жақсы көретін жерім ғой мынау. Мынау да бәрі. Мұхаммед, оны жемей ақ қойшы, ол жаман Ащы зиян. болса да жей папа. Мына жақта сулар тұрады, мына жақта да жұмыртқа, сүт деген нәрселер тұрады. Біздің магазиніміз осы, достар. Сыртында мынандай не бар, ойнайтын, ойнайтын деп ғой, ақша салып, доп, сағыз, сосын игрушка алады осы жерден. Клиенттер келіп, даладан ойнап ойнап алып кетеді. Деме. А, достар, біз отырмыз магазинде, папамызға келдік. Бүтін шақырып алматыда. Айым Ибрахимді ойнатып тұр. Ақша жинап, папа жинап. Давай. Мен де. Мұхаммед, Әлихан, таста оны. Әлихан, болмайды, таста. А, жақпақшы ғой. Айым, биде қандай нәрселер істейсің? Анау ауада ұшамыз дегенді істеп көрсеші, жүгіріп барып, секіріп, қолың бүйтетін еді. Папа. Шкаф па? Ту, біздің Мұхаммед те күшті ғой. Кәні. Қарап тұрмын ғой. Ух ты, аяғын қатты ашай. Үйренесің, енді барып жатсың ғой. Кәні, ары қарай істеп көрші. Болмайды, болмайды. Анан қараса, Алихан істеп жатқан. Молодец, Алихан. Достар, мына жерде Мұхаммед тиын санаймын деп бәрін шашып, реттеп жатыр ма, шашып жатыр ма, білмеймін. Шашып жатқан жоқ. Ақша жинап жатыр бе? Санап жатсыңдар ма? Иә. Нем бар, оны айт. Ұрсып жатыр маған айым, достар. Қайсысын аласың? Ой, ай, тоқтай тұршы, сен көтере алмай жатыр. Су жүретін бал. Суға. Достар, біздің балдарға бәрібір ғой, көшеде жүр ма, үйде жүр ма, әйтеуір құм тауып алса болды. Үйдегі укол ма анау, Мұхаммед? Иә. Сүртсе анаған мұрныңды. Ке. Достар, біз магазинге барып, шашып бәрін, бала шаға жейтіндерін жеп, ішетіндерін ішіп болдық. Сонымен қайттық үйімізге. Жолда машина көп екен, бері қарай үйге дейін түсіріп үлгермедік. Жолдан өтіп алайық деп қазір үйге келдік. Енді тамақ істейміз, кешкі тамақты, сосын бала шағаны шомылдырамыз. Ұрған несі? Сонымен бала шағаны шомылдырып, сабақтарына. О, айтпақшы, сабақ деп болған ше, достар, кәдімгідей миым ашып, мен уже ертең понедельник деп тұрмын ғой, бүгін суббота екен ғой. Жақсы болды, ертең шомылдырсам да, бүгін шомылдырсам да. Айым, кел. Қазір тамақ істеймін. Ары қарай білмеймін, бала шаға қазір ұйықтай ма, ұйықтамай ма, далада ойнайтын шығар әлі. Олар кешке дейін, сағат 5-6-ға дейін шаршамай ойнайды, уже кешке қарай шаршап бастайды. Достар, мен тамағымды істеп қойдым. Жай қойып қойдым. Кешке дейін піседі. Бала шаға ана жақта шашылып жатқан ойыншықтар бар. Соның ішінен мына качеляны шығарып беріңіз, бізге, ойнаймыз дейді. Соны өздері бер жағын шығарып қойыпты, қалғанын шығара алмаймыз дейді. Шаң болып кетті ғой бұл, Мұхаммед. Өйстіп жинаймыз бұны. Одан кейін анау верандаға апарып, сол жақта отырайық дейді. Мына жаққа ойнамақшы, өздері үйшік үйшік істеп алған ғой. А, Орынай. Мынақа. Мынақа, мынақа. Мынақа, мынақа. Артур, абайлашы аяқтарыңды. Ұстап тұр, сол жіберіп қалма. Тас. Ашамыз, тұра тұр, тұра тұр, Мұхаммед. Бұл шаң екен, мен қазір тряпка әкеліп сүртейін, мақұл. Бүйтіп бірінші ашып алайық та. Соны бас. Мен шаң сүртетін тряпка әкелейін, қоя тұр. Мінбей тұрыңдар. Шаң ғой, шаң. Бір Істейінші. Солай бүгінгі күніміз өтіп жатыр. Так, тамағымды көріп қояйын. Күшті болып пісіп жатыр екен. Тағы да жай қойып қояйын астын. Ал достар, бүгін пландаған пландарымыздың бәрі орындалды. Тамағым пісті, үйдегілерге тамақ шайын бердім. Қараңғы болды. Үйдегілер, папаларымыз сыртта мал жайғап жүр. Иә, ана соктың бәрін ішіп қойдық, магазиннен әкелген. Сөйтіп біз енді кімді, Алихан, Ибрахимді ұйықтаттық. Мұхаммед папасына, атасына көмектесуге далаға шығып кеткен. Айым папасының телефон көріп жатыр. Достар, бүгінгі біздің демалыс күнге арнап түсірген видеомыз сіздерге ұнаса, лайк басыңыздар, комментарий қалдырыңыздар. Қоржан басуды ұмытпаңыздар. Нені? Қоржан дегенше, ана Қоңырауша десей. Қоңырауша. Колокольчик басуды ұмытпаңыздар де. Колокольчик басуды ұмытпаңыздар. Ал достар, осымен бүгін біздің, Видеомыз аяқталды. Біздің каналымызға Лайк басып, подписаться ұмытпаңыздар. Всем пока.